Саламатсыздар ма, Тұңғыш президент қоры мен Елбасы академиясының бірге оқу жобасына қош келдіңіздер. Біз бүгін сіздермен Evernote атты қолжазбалар сервисімен танысатын боламыз. Ол үшін evernote.com веб-сайтына арқылы көшеміз. Және де осы жерде, егер де сіз тіркелмесеңіз, осы жерде оны тегін аккаунт ашуға болады. Бірақ та мен өзімнің аккаунтына кірем. Және де осы жерде әрине де біз өзіміздің Google аккаунтымыз арқылы кіреміз. Мінекі осы жерде біздің жұмыс тақтамыз жүктелген болатын. Және де мінекі осы жерде мындағы қолжазбалар, яғни блокноттар бар. Әртүрлі мысалы нелерге арналған, мысалы экзамен үшін материалдарды қайталау. Осы жерде кәдімгі блокнот, қолжазбалар сияқты оны жүйелеуге болады. Және де осындай жаңа блокнотты ашу үшін мен жаңа блокнот дегенді басам. Енді осы жерде мысалы материалдарды қайталау дегенді деп жазсам, мысалы ОБТ-ны тапсырған кезіңізде немесе басқа емтихандарға дайындалған кезіңізде оны жүйелеуге немесе керісінше жоспарлау үшін қолдануға болады. Мінекей материалдарды қайталау дегенді енді осыған кіреміз. Енді осы жерде жаңа қолжазба дегенді басамыз. Енді мысалы бірінші жұма деп жазып қояйық. Енді оның ішінде біз қарап отырғанымыздай, ол бізде кәдімгі Word сияқты әртүрлі форматтау функциялары бар. Я мінекей көп осы жерде. Және де қарапайым тексті жазудың орнына біз мысалы шаблондарды қолдана аламыз. Енді мінекей осы жерде егер де кірсек, мінекей әртүрлі алдын ала дайындалған шаблондар бізде берілген. Мен мысалы мінекей жоспарлау үшін дегенді мысалы кірейін, иә. Енді осы жерде мен мысалы жазып алам. Бірінші тарауды қайталау. Иә, содан кейін келесісі екінші тарауды қайталау деп жазуға болады. Және әрі қарай мысалы содан кейін осы жерде мен мысалы есептерді шешу деп жазам, иә. Есептерді шешу. Дәл солай сияқты әрі қарай жүре бересіз де, енді оны орындаған сайын осы жерде жай ғана осылай белгілеп отырасыз. Енді жаңа қолжазбаны жазуға болады. Мысалы, біз оны екінші жұма деп жазайық, иә. Және де осы жерде мысалы біз жаңа ғана чек-листті жасамай, жаңа шаблонды мысалы жасауға болады. Мінекей. Бізде берілген, мысалы дүйсенбі күні біз не жасаймыз, иә, мысалы 22-ші тарауды қайталау, иә. Дәл сол сияқты есептерді шешу. Осылайша біз әртүрлі жұмаларды және де емтиханға қалған күндеріңізді сіз жүйелей аласыз. Мысалы мен кейбір кездерде әртүрлі онлайн курстарда өту кезінде осы Evernote-ты қолданам, яғни кейбір ақпаратты осы жерге жазып алам, яғни ол менде бір жерде орналасады. Дәл сол сияқты сіз де мысалы емтиханға дайындаған кезде, семинар өткізген кезде немесе сабаққа дайындық кезіңізде осыны мысалы жоспарлау, жүйелеу үшін қолдана аласыз. Назарларыңыз үшін рахмет.